Сонымен, қазір ортаға шығатын қатысушы. Айдын! Айдын, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе, Айдын ханым? Қалыңыз қалай? Жақсы, Аллаға шүкір. Біраз болды ғой, үміткер қабылдамағалы, иә? Ұмытқалған жоқсыз ба? Жоқ, жоқ. Талаптарыңыз ұмытқан жоқсыз ба өзіңіз? Жоқ, талап дейтін менде аса бір талаптар жоқ қой, шыны керек. Мен ең басы ақылды, жағы ебал инабатты болса, қалған бәрі критерийлер ол дзеп алға болады ғой. Түсінікті. Айды мұрза, менің ойымша сізге жетпей тұрғаны, кәдімгідей үміткер келгенде ашылып, ағыңыздан жарылып, шынымен де көңілін баурап алсаңыз, онда менің ойымша сіз кәдімгідей арқа сүйер бір қызы бақытты қылатын жансыз. Енді ашылғанда да адам ашылу үшін өзіңе бірінші ұнау керек қой, соңында ұнау атса егер ашыласында жанасында керек бұсы студияна жылда от жағасында ғой енді. Бірақ кейбір кезде? Шығын деген бір сезім. Адамды үніту үшінде, ұнату үшінде ашылу керек кішкене. Дайым бол керек соғанда. Енді біз жас боламыз қой, көргенде уже сразу сканер деген 100% жұмыс істеп тұр ғой. О, солай ма? Полностью. Иә, түсінікті. Ойыншық ашық емес, бұл нарығында рентгеновский бәрі. Терминардың ашығы ғой ма? Түсінікті, дайынсыз ғой жалпы? Иә, әрине. Қатысушылар бізде дайын болайық. Өйткені әдетте Айдын мырза сұрақты өзі қоймайды, бірақ бүгін басқаша болуы мүмкін. Көп созбай, ортаға үміткерін шақырайық. Қош келдіңіз. Саламатсыз. Есіміңіз кім болады? Балжан. Балжан. Жасыңыз нешеде? 34. 34 де. Қайда жұмыс істейсіз? Мамандығыңыз қандай? Мен мамандығым негізі жеке кәсіппен айналысам. Иә. Атак негізі аспаздық саласында. Аспаз. Қай жақтың тумасысыз? Қайда тұрасыз? Семей өңірінің тумасы. Семей. Өзінен ба сонда? Үржар районынан. Үржардан. Түсінікті. Балжан ханым, түріңіз таныс кеп тұр. Бұрын үміткер болған жоқсыз ба өзіңіз? Бірінші маусымда үміткер болдым. Енді ол бірақта арақатынасы тұрсаған. Кімге келдіңіз сол кезде? Бақытжан. Бақытжан мырзаға, иә? Түсінікті. Неге Айдын мырза? Танысып көргім келді. Ұнады. Одан кейін жерлес. Өзіміз Семей өңірінен екен. Керемет, ендеше Айдын мырза. Бастаңыз өзіңіз. Есіміңіз, есіме қалдым, кешіріңіз. Балжан. Балжан. Өте қуаныштымын танысқаныма, Балжан. Енді жерлес екеміз, тіпті ауылдас, бір жерден, бір жердің суын ішіп, бір жердің топырағына ауылына өскен екеміз. Бұлай өмірде кездескенбіз ба біз жоқ әлде? Себеп мен Шығыс Қазақстанда енді бармаған жерім жоқ, жаңағы жұмыс бап, мен талай жерді аралап жүргем, көп адам таниды. Сол себепті мүмкін бір жерде пересекация етіп ба деген ой ғой? Ондай білмедім, бірақта мен ол жақтан кеткелі 2007-ден бастап кеттім. Мен де 2007-те кеткем. Екеуіңіз бірге кеткен сияқтыстыр ғой, иә? Осында бір совпадениелер болса уже қорқа бастайсың. Тағдыр сияқты бір. Руыңыз білсем бе? Руым Найман. Сіз енді қаншамда жігіттер отыр ғой, мықты-мықты жігіттер отыр, неге именно мен таңдап келдіңіз? Жоқ әлде әлгі алыстан арбалағанша жақыннан дұры бола дегендей, алысқа алып кетпейтіндей сондай бір амал ойластырған жайыңыз бар ма? Жоқ әлде не себепті? Жерлесім болдыңыз, содан кейін келдім. Жерлесіңіз болмасам онда менде шанс жоқ па еді? Жоқ, бар. Отбасында неше адамсыздар? Төрт ағайынды. Төрт ағайынды. Сіз? Мен үлкені. Үлкені. Мамандығыңыз аспаз дедіңіз, е, қателеспесен? Сондай аспаз қалада жұмыс істеймін қазір. Негізгі оқыған мамандығыңыз? Негізгі оқыған мамандығым мұғалім. Қай пәннен? Физик-математик. Ооо, жақсы. Круто.
Бірақ ол дипломды алғалы, енді өзім жеке болып немет кеттінде, ол мамандық бойынша жұмыс істемедім. Мен енді өзім андай ас мәзіріне, тамаққа сондай талғампаз емеспін, бірақ дегенмен де әйел адам ие молынан әдемілеп істесе өте керемет қой. Қанша жерден өзің пысырсаң да, еркектің қолынан тамақ та дәмді емес, үйде жинасаң бір уют болмайды. Әйел адамның қолы өзі бөлек қой, киесі. Сол себепті өте қуаныштымын аспаздыққа, осындай жақындығыңызға. Маған да сұрақтарыңыз болса, қоя отырыңыз кезектен, жаңа диалог ретінде, бірақ жақты ғана болмасын дегенім ғой. Балжан, ыңғайсыз сұрақ қойсам, бұрында тұрмыста болдыңыз ба? Болдым, енді өзінің де себебі бар. Бірақ та енді бұл эфирді айтатын әңгіме емес деп ойлаймын. Өз еркіңіз, иә. Қашан болды, уақытын айтсаңыз болды? 6 жылдай болды уже. 6 жылдай. Бала бар ма ортада? Бар. Неше бала бар? 3 қызым бар. 3 қыз? Тұңғыш нешеде? Тұңғышым уже жақында, февральда 12-ге толады, 8 қыздар. О, керемет. Кішкентай қызым бар одан кейін, 8 жаста. 8 жаста. Түсінікті. Айдын. Ата-анаңыз негізі сол Үржар өңірінен ба, негізі сол жерде коренойсыздар ма негізі? Менің әкем сол жақтан, ал шешем осы Ұйғыр ауданынан негізі. Сол жақта тұрғанбыз, бірақ 2015-те осы жаққа көшіп келдік. Түсінікті. Маған сұрақтарыңыз жоқ па? Жоқ. Сізге сұрақты менің ойымша шымылдық ашылғаннан кейін, көзіңізге қарап тұрып, ашкеңізді шешіп дегендей. Ал болады, жарайды, көмектесейік қатысушылар. Саламатсыз ба, Балжан? Саламатсыз. Мен айдын аға ойын деп едім сұрақты. Жаңа Накс айтты ғой, мен үш перзентім бар деп. Иә. Қаншалықты сол үш перзентке әке бола аласыз қазір? Өзінің әкелері балаға әке бола алмай жатыр да, өзінің туған әкелері. Енді сіз ертең қосылып жатсаңыз, қаншалықты бола аласыз? Дұрыс сұрақ. Енді әке болу, бола алмау деген енді әйел адамға да байланысты ғой, жаңағы ұнап жатса, өзіңе жақсы көрсең, сүйсең, ол өз балаң бөтен бала деп бөліп жармайсың, ол материнский инстинкт, жаңағы әкелік инстинкт болады ғой. Ол деген уже белгілі бір жаста оянады, сол себепті кез келген баланы, тембойлы қазақ баласын өз балаңдай қабылдайсың ғой. Мен ондай жаңағы моральный состояниеде жеткем, и по возрасту, и жаңағы бар жағынан, сол себепті ондай менде мәселе жоқ. Әйел адам маған бес баласы бола ма, жоқ мүлде баласы жоқ, үйленбеген әйел бола ма, маған ондай мәселе жоқ. Тек қана бірақ условия, мен жақсы көрсем, ұнатсам және бір бірімізді сыйласақ, сол мәселе сода ғана. Айка, сәлем. Балжан, қош келдіңіз. Қош көрдік. Біздегі айтып отыр ғой жаңа Айдын аға, мен таңдап келгеніңізге рахмет, басқа жігіттердің қатарынан деп, бірақ біздің жігіттер 40-та осы жігіт қана. Таңдауыңыз орынды. Айдын аға, кеше сіз Дәулетке үміткер келген кезде айттыңыз ғой, жұмаққа барғың келмей ма бірге деген сияқты. Сіз енді үш қыздың әкесі болайын деп тұрсыз, жұмақтың төрінен орын алыңыз. Әумин, әумин айтқан кезде. Енді сізге сұрақ, үш қызы бар екен Балжанның, сіздің екі перзентіңіз бар, енеңіздің қолында тұрып жатыр қазір енді. Бес баланы асырауға шамаңыз жете ме материалдық жағынан? Және Айзаның мысалға баласына, өзіне Айзаға 500 мың теңге кетеді деп жатыр ғой енді. Ал сіздің үш балаңызды асырауға қанша теңге қазір қаржы жеткілікті? Өзіңіз қайда тұрасыз? Айдын ағамен бірге болып жатсаңыздар, Айдын аға қайда тұрасыздар, сол жағын айта кетсеңіз. Иә, Балжан, жауап берсеңіз болады өзіңіз. Ашты сұрақтарға кешірім сұраймын, бірақ бәрібір де тура келеді. Жоқ. Біздің Айка сондай, ол ашты сұрайды өзі. Бірінші Аллаға тәуба деймін. Күш қуат беріп, Алла денсаулық берсін. Мен үш қызымды, шындығы керек, әкесінің көмегінсіз өзім өсіріп жатырмын. Мен артық ешкімнен ондай көмек сұрамаймын. Алла денсаулық беріп, Алла күш қуат берсе, мен әлі де үш қызымды өсіремін. Өзім өсіре аламын. Сізге күш қуат берсін. Рахмет. Айдын мырза, орынды сұрақ қойып отыр енді. Иә, иә, енді жаңа. Бес бала. Иә, бес бала деген ол проблема деп ойламаймын. Өзіміздің аталарымыз, мысалы үшін әке шешелеріміз он бәленбай баладан болған ғой семьяда. Сол себепті қазіргі заманда екі баланы асырай алмаймын, үш баланы асырай алмаймын деген ол тек қана бастағы проблема. Ол қазіргі европалық жаңағы стандартқа көшіп алғанбыз да қазақтар. Сол себепті ғана ол бір бала екі бала болу керек, және де оған үйіп төгіп анау деген құдай санамасын аузы мұрнынан шығару керек те,
бала киімі бүтін ба, қарны тоқ, сабағын оқысын, ол ешқандай проблема жоқ, оған любой адам қауқары жетеді негізі. Ол проблема бастаған убеждениеде, принциптарда қазіргі европалық стандартқа көшіп алғанбыз. Өзіміздің қазақилыққа келсек, оның бәрі ешқандай мәселе жоқ. 10 бала болсын, 15 бала болсын, ондай проблема болмайды. Жарайды, түсінікті. Әр баланың өз ырыздығы болады, әр баланың. Е-е, ол дұрыс айтасыз, әр баланың өз ырыздығы бар. Мақтанған неме емес, бірақ та өзім кимеген, өзім ішпегенді мен үш қызыма беремін. Сондай болады ғой. Үш қызыма беремін. Ондай. Ана жүрек деген ол нәзік. Е, оның үстіне жаңағы қалай түседі, мал екеу, бас екеу мой, мал төртеу болмайды дейді ғой, оның бәрі жаңағы мақал мәтелде де бар, дінде де бар, және де ол ғылымда да бар, оның бәрі дәлелденген нәрсе. Пайғамбарымызға да бір кісі келіп сұраған екен, осындай кедей адам болған ғой енді, мен қалай байысам болады деген, үйлен деген екен. Және де ол ұзақ история, оны айтсам, принцип әйтеуір үйленсең болды, обязательно ол табыстың, молшылықтың энергиясы ол әйелмен келеді ер адамға. Ер адам жалғыз жүре берсе, сұр бойдақ никогда байып жетісіп кетпейді екен. Ол дінде бар нәрсе, жаңағы ешқандай оған күмән жоқ. Тек қана үйлену арқылы адам жаңағы өркендеп өсіп, жаңағы өнеді екен, тамырланады. Айта кет. Енді ортаға шыққан кезде осылар айтасыңдар да, ниетке байланысты үйлену керек деп, ал үміткер кезде болды, сендер жаңағы жағдайың бар ма, осы жасқа дейін қандай жетістікке жеттіңдер, немен мақтана аласыңдар деп сұрақ қоясыздар да, ал енді ортаға шыққанда ол үйленгеннен кейін көреміз ғой деп жауап беріп жатасыз. Және Балжан ханым, сізге қоя кетейінші, енді әкесі жайлы айта кетсеңіз, үш қыздың енді ақыры ашылды ғой тақырып, жалпы араласып тұрасыздар ма, ертең сіз Айдын ағамен шаңырақ көтеріп жатсаңыз, әкесімен көрісіп тұра ма балалар, енді алимент төлемесе де өзінің әкесі ғой, жалпы сол жағы қалай болып жатыр? Әкесі жағы жайында енді жаман ештеңе айта алмаймын, қандай да болса әкесі ол, жаман да болса. Бірақ та міне 6 жыл болды, 6 жылдан бері әкесі балалармен араласпайды. Мен араласқан қаладым қыздары әкесімен, қыз бала неге әкеге жақын болады негізі, әкесімен араласып тұрса деген. Бірақ та өзі қаламайды, өзі көрмейді. Ол жағынан ешқандай қиын қазір ол кісі. Ол жағын білмедім. Білмейсіз. Екі бөлек кеттік, бұл екі бөлек уже өмір басталды. Түсінікті. Айза. Әйгерімге айта кетейін деп едім. Әйгерім, сен жаңағы айтпаған нәрсені біреуге айта бермеші. Біреудің айтқан нәрсесін біреуге айту қажет емес. Мен ешқашан біреуге жетістігің қандай, бір нәрсең қандай мына жерде сұраған емеспін. Сол себептен анау 45 уақыт бұрын біреу айтып келген нәрсені бір соңғы адамға келіп жапсыра саласың да, білемін сен журналистсің, тіл шеберсің, сумен, сөзбен суды теріс ағыза білесің. Бірақ енді қажет емес. Айдын мырза. Өйткені ондай талаптарды, сұрақтарды да көбінесе қыздар қояды. Е, оның қажет емес ондай. Майка, білем ғой, сен сөзбен суды теріс ағызасың, журналистсің. Мына жерде сен ғана журналист, Айдос кетіп қалды. Сол себепті мына жерде біз бәріміз сенің алдында журналист, ол әр маман өз саласында мықты ғой. Сен сөз шеберсің, сөз маманысың, өйткені сенің мамандығың оқыған. Сол себепті мына жерде біз сенің алдында сәл кішкене әлсіздеміз ол жағынан. Соны біліп кішкене злоупотреблять етпесең орнымен жаңағы рас, өтініш саған. Айза, бір сағат болды, сұрақ қоя алмай жатыр. Айза, сонымен Айдын аға, мына жақта ешкім ешкімнің алдында әлсіз емес. Айза, кешір, жарнама деген қоясың. Алыстамаңыздар. Біз жалғастырамыз, құрметті көрермен. Сонымен асықпай Айза сұрақ қояды қазір. Иә, жаңа Айдын аға айтты ғой, Айкан алдында біз бәріміз әлсізбіз деп. Мен келіскім келмейді, өйткені ешкімнің алдында әлсіз емес. Құдайға шүкір, әр қайсымыздың тіліміз бар, жауап бере аламыз дегенде ол бір. Екінші айтқым келетіні, әрбір жалғыз басты ана өзінің балаларын асырау қолынан келеді. Күйеуге шығады ма, шықпайды ма, ол маңызды емес. Шықпаса да, күйеусіз қалса да, ол өзінің 3-4-5 баласын асырауға күші жетеді. Әрбір ана өйткені мықты деп айтқым келеді. Келесі, Айдын ағаны 4 айдан бері білеміз ғой. Кәсібім бар деп айтады. Айдын аға, айтыңызшы, сіз жалпы осы өмірде балаларыңызды, екі балаңызды қандай ақшаға асырап отырсыз? Осы күнге дейін ол бірінші сұрағым сізге нақты тіке қойып отырған. Құдайға шүкір, жұмыс істеп отырмыз, қол аяғымыз сау. Қандай жұмыс істейсіз? Просто мен білмеймін қандай жұмыс істейтініңіз, осы сұрап тұрмын сізден. Бәрін жақсы білесің, мен саған айтқанмын, суреттерімді көрсеткенмін, осы жердегі жұмысты өзің білесің, кеп записте жазын студияда. Ауыл шаруашылықтың да жаңағы движениенің бәрін фотоларында көргенсің, мына жерде ондай екі жүздік әңгіме. Өйткені сіз айтасыз, мен кәсібім бар, екі баламды асыраймын дейсіз, бірақ екі балаңызды асырайтыныңызға мен күмәнім бар. Үлкен ол біріншісі. Екіншіден сізге қараймын, сіз 4 айдан бері осы жақта отырсыз, үйленемін деген үмітпен келдіңіз, бірақ осы жігіттерге үлгі болатындай
бір іс-әрекет істеген жоқсыз, потому что қаншама үміткерлер келді, жас қыздар келді, одан да үлкендеу қыздар келді. Сіз ол ешқайсы бір қызға өзіңіз тарапынан бір интерес көрсеткен жоқсыз. Сіз сонда не істеп отырсыз? Үлгі бұлардың орнына сіз бостан-бос орын алып отырған сияқтысыз менің ойымша. Осыдан осы сөзінен тұрам көресіз. Балжан ханым, есік ашылады. Шумылдық ашылғаннан кейін көресіз, оған да бір сылтауын тауып, қайтару жүресін, неңіз бар, ойыңыз ұшы заранен бар екен біліптіңді, сол үшін да мен айтқым келеді. Кішкене бір пысықтау болсаңыз, балдарға үлгі болсаңыз деп бір совет берін келеді сізге, рахмет. Айза, осы жерде үміткер қайтармаған адам бар ма осы жерде? Әңгіме қайтармағанда емес, қайтарамыз, иә, бірақ біздер жаспыз, жігіттеріміз жас, оларды түсінуге болады, олардың уақыттары бар таңдайтын. Ал сіз 40-қа келген ақсақалдайсыз, кешіріңіз, және де одан бөлек сіз деген келген қыздарды бағалай алмай, романтик бір болудың орнына, бір үлгі болудың орнына, бір интересіңіз көрсетудің орнына сіз деген, ой, маған анағыз ұнамайды, маған мынағыз ұнамайды деп таңдайсыз. Не тақтап отырсыз, мынақта ақсақал болып алып, мен түсінбеймін сізді. Сізге сондай қандай қыз келу керек, мынақта еніп кету үшін? Ешқашан келген үміткерлерді ұнамайды деп айтқан емеспін, біріншіден эфирдің бәрін қайталап көр. Егерде келген қыздардың біреуде ұнаса, сіз үйленіп, давно уже отбасы болып отыратын едіңіз, дұрыс па? Үйленген жоқсыз осы уақытқа дейін. Төрт ай болды уже арамыз үйленетін адам сізсіз негізінде. Біз емес, ең бірінші сіз үйлену керек едіңіз. Мен бұл жерге келген кезде ешқашан айтқан жоқпын, міне осындай қалауым бағдарламасы мені қабылдаңыздаршы. Кез келген үміткерге мен үйленіп кетемін деген жоқпын ғой. Мен ұнатуым керек, сүюім керек. Өйткені бірінші үйленген кезде мен сезімсіз үйлендім. Содан аузым күйді, қазір мен сүймесем. Айдынаға ұнату үшін, қызды ұнату үшін бір іс-әрекет жасау керексіз. Сізге қаншама жас қыздар келді, сізге ұнау үшін тырысты олар. Бірақ именно сіздің тарапыңыздан ешқандай қызығушылық, айтады ғой, инициатива көрген жоқпын. Бос уақытымызда орын алып отырсыз, кешіріңіз, бірақ сізге бетіңдетке айтайын, ренжімеңіз. Білмеймін, Айза, сен пікірің. Негізі сіздердің сұрақтарыңызға жауап берейін бе? Біздің студияда үміткер қайтармаған қатысушы бар негізі. Кім деп ойлайсыздар? Таң қалдырайын ба? Жандос. Үміткер қайтарған жоқ әлі? Роза келді, жұп болды, міне бірге тұрып жатыр. Келді ғой, алдында қыз болды үміткер. Алдындағы қыз ол Дина өзі келді, ол өзінің шешімімен өзі кетті. Өзі келіп, өзі кетті, сен қайтарған жоқсың. Мен оны қайтарған жоқпын. Ал Роза келді. Әлгі күні жүріп жатырмыз, Құдайға шүкір. Мен айтып отырмын ғой. Мен үміткерлерімді абайдым. Тоқтаңыздаршы, Айдын ағай өзіне қандай үміткер қажет екендігін білмейтін сияқты. Мысалы үшін, түр-түрімен келіп жатыр да бұл кісіге. Білмеймін енді. Біресе ішкі жан дүниеміз жараспады, біресе түріміз ұнамады деп көп жағдайда сылтаумен қайтарып жатады. Сендер ерте ұрысып бастадыңдар ғой, әлі шымылдықты ашқан жоқпыз ғой енді. Мүмкін қазір ғашық болып бірден үйленетін дейтін шығар. Қайдан білесіңдер? Аяулым, сен айтшы. Мына жақта дискілеп жатыр да, сен не қайтарып жатсың ғой деп мен ғана айтарып жатқан жоқпын ғой. Сосын кім Айдын ағаға айта кетейін дегенмін жаңа сізге, иә, кім Айзаның сөзіне бір жақтан толықтай келсем, негізінде сіз негізі ладно, енді біз жаспыз, енді бізде махаббат, кішкене махаббатпен кішкене тұрмысқа шығуымызға болады, бірақ та сіз мына жақта 40-қа келгенсіз, енді 40-қа келгеннен кейін сіз қандай махаббатты күтпекшісіз, түсінбедім. Или сізге 18 жасар қыз керек па? Айдынға махаббат керек емес деп кім айтты? Жоқ, өйткені қаншама үміткерлер қайтарды ғой, енді 40 жасқа келіп алып енді ұшқын деп отырған ұят нәрсе ғой. Жоқ, бұл жерде махаббат. Сонда жасың 40-та болса, онда ұят, 20-да болса ұят емес, иә? Жоқ, ана махаббатпен емес, енді басқада кішкене қыздың жағдайын жасау деген сияқты басқа нәрсемен де семья болуға болады ғой. Сосын кім Айдын ағаға айта кетейін дегенмін, Айдын аға. Ау. Сізде алдына бір рет фан парақшадан көріп қалдым, сізде Қызылорданың қызымен сөйлесіп жүргеніңіз рас па? Жоқ, жоқ. Қандай қыз ол? Айда Мырза. Жоқ, ана инстаграмда мен көріп қалғанмын, сол үшін сұрап отырмын. Инстаграмда сөйлескенде былай ғой, Айда ханым, мен мысалы үшін осы жерге келдім, қалауым ұжымына, мен осындай үйленгім келеді, осы жерге келген шарты осы жерде танысу ғой, халықтың алдында жауапкершілік ол. Мысалы үшін маған редакция міндеттемейді, сен осы жерде ғана таныс, сыртта таныспа деп олар маған міндеттемейді. Бірақ мен өзім жауапкершілігім бар, мен сыйлаймын, осы жерге келіп қанша адам еңбек етіп жатыр, осы жерде жұмыс істеп жатыр, осы жерде танысу халықтың алдына шыққаннан кейін ол жауапкершілік, біріншіден халықтың алдында, екіншіден редакцияның алдында. Сол себепті мен жеке өмірде танысып, ондай отношение құрудан аулақпын. Бірақ мынандай жағдайлар болады, орын алып та жатқан шығар. Ол басқаларда да болып жатқан деп ойлаймын нәрсе, өйткені елдің алдына шыққаннан кейін көп адамдар жаңағы инстаграм желісі арқылы, басқа желілер арқылы хабарласады әртүрлі сылтаумен. Мысалы үшін ол маған айтпауы мүмкін, сіз маған ұнадыңыз жігіт ретінде жоқ деп.
осындай сіз осындай бір шаруам береді сізге деп хабарласат, басқа да айтат. Оңген артынан танысып сөйлескен деген, мысалы үшін студияға бір записке сізге қанша болады деп бағасын сұрады, сонген номеріңізді беріңізші мен осындай жаздырайын деп едім. Е, жақсы болды. Мен ол жұмысым ғой, ол мен кәсібім нан тауып отырған. Жұмыс барынша, иә? Сол себепті олар кісілер хабарласады. Одан кейіннен кейін кішкене басқаша бір әңгімелер айтатын жағдайлар болады шыны керек. А, иә. Былай деп. Кейбіреулері мынандай жағдайларды болды. Бір үлкен тәте хабарласты. Осылай айдын осындай бауырым деп. Е, жақсы осындай не шаруаларыңыз деген. Менің осындай сіңілім сізді ұнатып қапты. Сонымен бір сөйлесіңіз, көріңізші. Мен тәтең ретінде өтінішім енді деп. Мен олай ете алмаймын. Мен мүмкіндігі болса, кешін осы жерде танысайық мен. Жоғын хотя бы сөйлесіп жаңағы сондай неше түрлі қинайды шыны керек енді. Халықтан үлкен емес біз кейде болады енді. Ұят үшін үлкен кісілер хабарласатқан кезде бір жауап беретініміз болады. Мен ол жағынан да енді жасырмаймын. Бірақ енді бүйтіп ондай оймен, арнайы бір оймен біреумен танысып, мына эфирдан тыс ондай жоспарым да жоқ. Ондай мен өзіме позволять етпеймін де, өйткені мен халықтың алдына шығып отырмын. Жауапкершілігіңіз бар, жас бала емеспіз, жаңа өздеріңіз айта кеткендей. Нақты сұрақ қояйын ендеше. Сыртта сөйлесіп жүрген ешкім жоқ, иә? Жоқ. Болса да бәрібір ортаға шығады. Әрине, мен егер случайно даже сыртта танысып қалсам, мен міндетті түрде редакцияға айтып, халыққа оны айтамын осы жерде. Случайно бір болып қалса да, бірақ онда әлі болған жоқ. Біз сізге сенеміз, Айдын мырза. Рахмет. Иә. Нұржан? Мен Айдын ағаға сұрағым бар еді. Жалпы сіз қазір отырсыз ғой, үміткер келді, түрін көрмедіңіз. Қалай елестетесіз? Көбінесе менен сұрайды да, мені қалай елестетесің деп ше. Сіз қалай елестетіп тұрсыз? Елестеткенде енді, Нұржан інім, сен екеуміздің елестетуіміз екі түрлі шығар деп ойлаймын. Рас енді, ол күлкі емес. Жаңа Нұржанға ренжіп атады кейбіреу қатысушылар. Сен бүйтіп мынандайсың, мынандайсың, сен былай айттың деп енді, ол дұрыс айтпаған жерлер де бар, Нұржан келсем. Бірақ та дегенмен де Нұржанның орнына өздеріңіз қойып көрсеңіздер болады. Ол өйткені осынша жыл көз көрмеу деген ол сұмдық нәрсе. Сіздер бір сутка көздеріңізді байлап тіршілік жасап көріңіздерші, бір сутка ғана, бір тәулік. Сіздердің не то что мировоззрениеңіз, жаңағы ойлау қабілетіңіз, бүкіл психологияңыз өзгеріп кетеді бір күнде. Сол себепті Нұржанға да енді аса қатты ренжіп керек жоқ шығар, бірақ Нұржанның да қателіктері бар, мен оны ақтамаймын Нұржанды. Сонда да жігіт болғасын кішкене шыдап, жаңағы төзіп ету керек шығар, бірақ дегенмен де түсіністікпен қарау керек кез келген жаңағы мүмкіндік шектеулі адам. Айдын аға, енді қателік, иә, бәрі адамда бар ғой. Сұраққа былай жауап берсеңіз де, қалай елестетіп тұрғаныңыз, сол қызық болып тұр маған. Көп адам сұрайды да, енді қалай дауысынан қазір қалай елестетіп тұр? Үш баланың анасы, жалғызбасты ана, енді біраз енді ол тоже оңай нәрсе емес қой, Нұржан. Ол да біраз мәселелер туындайды ондай жағдайда. Тіпті толыққанды отбасыларда да қазіргі заманда көптеген мәселе туындап жатыр, ондай болып жатыр, болады да. Сонымен қалай елестетесіз? Айдын мырза, енді үш баланың анасы қандай? Сізден сыр келбетін сұрап отыр, бойы ұзын ба? Жоқ әлде білмеймін енді, былай ірілеу кісі ма деп ойлаймын енді, былай сүйегі ірі, қолайық балғадай сияқты елестетемін енді өзім, по крайней мере. Шашы ұзын ба, қысқа ма деген? Шашы орташа. Орташа. Шашы ұзында емес, қысқа да емес сияқты енді. Жалпы мен қыздардың сұрағын айта кетейін деп едім. Мына жерде үміткер қайтар, неге бүйттің сүйттің деп қатты айтпау керек сияқты. Себебі бәріміз мұнда үміткер қайтарып отырмыз. Және де сіздердің халықтың көңілі үшін адаммен араласу дұрыс емес деп ойлаймын. Себебі өмір бір ақ рет беріледі, 40-тан кейін өмір енді басталады. Бәрінде мүмкіндік бар. Танысу бар жерде, қоштасу бар, қайтадан танысады. Керісінше қыздар, Айдын аға, жасыңыз келіп қалды, тезірек үйлі болсаңыздар күшті болатын еді деп жайырақ айтқандарыңыз дұрыс деп ойлаймын. Жалпы енді менде Балжан сізге сұрақ. Менің де енді әкеден ерте айырылдым да, бірақ менің анам тұрмыс құрмаған одан кейін. Әзірге дейін өзі бойдақ. Және де
бір жағынан қуанам. Мен ойымша бұл эгоизм да шығар, бірақ мен анамды әлі күнге дейін қызғанам. Қазір мүмкін, егер тауып жатса, енді кішкене қосып, ақылымды қосып, мүмкін жіберер едім анамды. Бірақ бәрі мен де ондай қызғаныш бар да. Менен кейін де кіші сіңілім бар, інім бар, олар қызғанады. Сіз қорықпайсыз ба, сіздің балаларыңыз, болашақ сіздің екінші жарыңызға қызғанып қалады. Болмаса кішкентай кезінде тез-тез білмей тұрғанда тұрмыс құрған дұрыс па? Себебі есейген сайын бала анасын қимай қалады. Менің сұрақ. Қызғаныш сезім менде қыздарымда бар деп бар, оны жасырмаймын. Бірақ та солар кішкентай кезде, мысалы, олар менкі өткен үш қыз. Ол үш қыз тәрбиелеймін, мен өсірем, оқытам, кейін күйеуге де шығарам оларды. Сол кезде, мысалы, жалғыз отырмаудың менкі сондай тұрмыс құрсам деймін. Солар кішкентай кезінде менде өз бақытымды тауып, менде өзім бір семья болсам деймін. Әуелі шымылдықты ашып алайықшы, менің ойымша. Айдын, ашамыз ба? Иә, ашайық. Айды Мұрза, үмкеріңізді көрдіңіз. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қош көрдік. Қош көрдік. Рахмет сізге, мен таңдап келгеніңізге. Енді жерде біраз қатысушылар тарапынан енді шабуыл болып отыр ғой енді. Айдыңыз, мән бермеңіз. Бұл жерде енді адамдар енді кейде болады ғой. Иә. Жығылып жат, сүрінгенге күлгенде сияқты болады. Айдыңыз, сіздің мен жайлы пікіріңізге де әсер етпейді деген үміттемін сіз енді. Біраз өмір көрген адам шығарсыз, сол себепті. Ондай-ондай бар адам басында болады. Жығылмайтын тұяқ, сүрінбейтін жақ дейді, сондай болмайды дейді. Енді бұл жерде енді шыны керек жігіттердің ішінен жасым мен үлкен ғой, қыздарды санамағанда. Көбісі түсінбейді де, бұл жер таныстық алаңы, тек қана бір позитив жағынан әңгіме айтуы керек. Бұл жерде не пайда береді, мысалы үшін, мен түсінбеймін де сіздерге. Біреудің жағы жаман айтып, ғайбат айтып, не пайда, не табасыздар. Мен мысалы үшін өмірі келген кезде адамға да басқаларыңызға да осы жерде үміткерге отырғанда бір атылып, бір жаман айтып көрмеп, мен айтпаймын да, Алла сақтасын енді. Тем более жұма күні кісі келіп отыр, бір жас қыз, 18-де қыз келсе жарайды. Енді хотя бы осы кісіні құрметтемейсіз бе? Үш баланың анасы. Мен де бір жас бала емеспін, кішкене үлкенге құрмет деген тіпті самый жер бетінен бір последний адам болса да кішкене құрмет көрсету керек сияқты, хотя бы адам возрастына. Сөйтейік. Болады. Айдехан жаңа Назеркенің сөзіне келіспеймін мен. Себебі 30 жылың болғанша осырақ шалың болған деген қазақта мақал бар. Әр адам бақытты болу керек, ол өзі тұрмысқа шыққысы келіп жүріп отыр ғой. И анасына, мен де қызғаншақ болдым, бірақ өмір сүре келе мен өзім жолым тауып кеттім да. Себебі ертең мен де үйленгеннен кейін уже анаға андай болмайды да, жалғыз қалып кетеді. И ол кісі де ертең үлкен болғаннан енді бұл өмірде ешкім білмейді кім қанша өмір сүретінін. Ертең әже апа болған кезде ол кісі де жалғызсырақ болады. Сол кезде әңгімелесетін, сұхбаттасатын адам керек. Мен де бұрын қызғанатынмын, бірақ қазір мен өзім үйленемін дегеннен кейін түсіне бастадым да. Бұл өмірде ешкім жалғыз болмау керек та, жалпы мына кісінікі де дұрыс. Жалпы мен қолдаймын осы кісілерді, айдын ағалар бәрі өз жартысын табу керек. Қызғаншақтық болмау керек. Жалпы қызғаншақтық боласың ба, өзің тұрмысқа шықпа. Сол анаңмен бірдей жүр. Айдайхан мен айтсам бола ма? И мына кісіге жаңа балжан ба? Мен жаңа сұрақ қоямын. Сіз кіммен тұрасыз? Мен қазір әке шешеммен бірге тұрамын. Ай машалла. Айдайханым, онда сен қызғансаң өзің мамаңмен бірге тұрмысқа шықпай жүре бер дейді да. Сен кішкене ұялып айтсайшы, менің кішкентай кезімдегі психологиям солай дедім. Мен шықпаңыз, сіз жалғыз жүріңіз деп аузымнан шыққан емес. Адамның сөзін бұрмаламаңыз. Себеп менің әкем өмірден өткендіктен менің ойым былай болды. Менің анам әкеме қалай айтсам болады?
Адал болу керек, одан басқа адам болмау керек деп, кішкентай кезімнен солай ойладым. Енді бұл кісіде ажырасқан, әкесі балалармен араласпай, жай ғана қызғаныш сезім болма. Назерке, мен жаңа бірден айта кетейін. Мен сөйлеп жатырмын. Психологияң өзгерт кішкентайлықтан сәл үлкендікке жарай ма? Мен психологиям олай емес, мен қазір айтып тұрмын, менде эгоизм болған шығар, қазір мама шығам десе, мен ақылымды қосып, иә деп отырдым, мен айттым ғой солай. Сен де отыр болады. Неге маған менің анамды әкемді сен? Қарсы емесің деп отыр ма? Кезінде болған қызғаныш кішкентай кезімде дейді. Назерке негізі болады, тұра тұр. Назерке негізі шындығын айтты. Мен кішкентай кезімде қызғанатын едім дейді. Кішкентай кезде ақыл ой санасы әлі жетілмеген. Кішкентай бала ғой енді, әрине қызғанады. Қазір енді бой жетіп, өзі тұрмысқа шыққысы келіп отырған кезде түсініп отыр. Керісінше қолдайым деп отыр. Бірақ інім, сіңілім, олар да қызғануы мүмкін. Сіздің де балаларыңыз қызғанышпен қарайтын шығар деп сұрап отыр. Болады. Неге келдің деп сынап жатқан жоқ қой енді. Айка. Назерке жылама, өйткені мына жерде отбасына байланысты, анаға байланысты пікір айтқанда көңіліне тиеді. Менде де сондай пікір болған, өйткені менде анам қайтыс болған кезде әкемді үйлендірген жоқпыз. 5 жылдан кейін инсульт алып жатып қалды, қазір 10 жыл болды коляскіде отырады. Менде ойлаймын, сол кезде ақыл айтып үйлендіріп жүрген кезде, может, ол стресстің бәрі сыртқа шығар ма еді, бізге айта алмайтын затты қасындағы жарын айтар ма еді деп ойлаймыз да. Оның бәрі қиналып ішке сақтағаннан кейін, бала-шағаға айта алмағаннан кейін бізге қатты да ұрсамайды кішкентайымыз, қыз баламыз. Енді Болат сенікі де артық, бұл балалық кезіндегі нәрсесін айтып отыр, қазір бой жетті. Мен де бала кезінде сондай болғанмын. 19 жасында тұрмысқа шығып кеттім. Кеткен кезде барып, әкемді де үйлендіру керек еді ғой деген ой қалыптасты да. Назерке жылама, көңіліңе алма. Бүгін образың күшті болып тұр, Назерке. Құртпашы соны? Жыламаш. Көңілге қатты тимесін, Болат түсінбей қалған шығар, Назерке. Назерке, анам жәлі атқанын сен жылап жатыр ғой енді. Жандос. Мен осы тұрғыда негізі менің анам 5 жасында қайтыс болған кезде, әкем 9 жылдан кейін барып үйленді. Сол кезде мен өзім бол, мен бармын, ағам бар, әпкелерім бар. Әке үйленші деген кезде, менің әкем сол кезде жылаған болатын, мен сендердің өмірлеріңді андағым келеді деп. Содан кейін біз ол кісіні зорға көндірдік, үйленіңіз, үйленіңіз депші. Содан бастап мен әкем үйленді, біраз кішкене түсініспеушіліктер болды, бірақ өмір бәрін реттеп қалып-қалпына келтіреді. Ол жағынан еш қорықпаңыздар, өмір барлығын қалпына келтіреді әр нәрсенің. Негізі кішкене қызғаншақтық болмау керек негізі әр тарапта. Әр бір адам бақытты болуға лайықты. Бірге қартаясың ба, бір жасықта бірге қартаятын адам болған дұрыс деп ойлаймын өз басым. Жарайды, түсінікті. Әрине. Айгерім? Айка? Айгерім? Сәлематсыздар ма? Осындай жылап қалған кезде ауыр болады да, мен де ыңғайсызданып тұрмын сұрақты қоюға сәл. Балжан апа, сәлематсіз ба? Мен сізге бір сұрақ қояйын деп едім. Негізі сіздің бірінші маусымда келген ағаға бар ғой. Ол кісі тоже, иә, Бақытжан аға, ол кісі тоже біздің Айдынаға ұқсайды да, түр жағынан, сыртқы келбетінен. Ол жағын қарамаппын. Иә, ұқсайды. Мен сол сұрақ қояйын деп едім сізге. Сіз бұрынғы күйеуіңізге ұқсайтын ер адам іздейсіз ба, немесе өзіңіздің талғамыңыз сондай ма? Мен мысалы бірінші сезонда да келген кезде үміткер, ол да мына Айдын мырза да мен күйеуіме ұқсамайды. Ондай ұқсастық іздемеймін мен. Мен өзім талғамыма сай адам іздеймін. Рахмет. Түсінікті. Ләззат. Қош келдіңіз. Назерке, жылама, бәрі жақсы болады. Енді Болат кішкене түсінбей қалды деп ойлаймын. Сен анаңа ауыр сөз айтқысы келген жоқ. Сәлематсыз ба? Сіз енді жаңағы егіз қызым бар дедіңіз ғой. Сол үшін сізге тұрып алғысын білдіремін. Өйткені жаңағы бір баланың өзін туған кезде кішкене қатты қиналасың да, енді егіз қызды дүниеге алып келіп, соны қарап, өсіп жетілдірудің өзі ол үлкен жетістік деп ойлаймын. Соны кішкене бір аша кетсеңіз, кім көмектесті жалпы, қандай қиындықтар болды? Менің тек бір Алланың көмегі болды.
Атанем бөлік тұрды, біз бөлік тұрдық. Күйе мұғызды всегда жұмыста, мен жалғыз өзім өсірдім. Ол күні бойы жұмыста болады, мен өзім бағы өсірдім. Бір Алланың көмегі шығар, тыныш болды. Олар ондай мазасыз ондай болмады. Мазасыз болған жоқ. Бірақ дегенмен қиындық болды ғой, а? Екі есе қиын ғой, енді егіз қыз. Мен қиындық көрмедім. Жақ, 40 күн шомылдыруы бар, енді екі адам ғой ол байға қарағанда. Ондай қиындық көрмедім. Просто біз кішкене, мен қыздарым недоношенный дейді ғой, читайлық болды. Біз бір айдай баңсада жаттық, бір айдан шыққаннан кейін менің шешем ғана кішкене көмектесті, бір айдай жанын алып кетті сол кезде. Одан келгеннен кейін болды өзім көп. Бас жағын сұрады, анаңыз көмектесті, демек. Рахмет анаңызға. Алғыс білдіремін. Сау болыңыз. Баян. Жана ажастым деп жатырсыз ғой, сол жолдасыңызбен қанша уақыт тұрдыңыз? Жана ләззат сұрақ қойып жатыр ғой, енді қиындық көрдіңіз ба? 40-нан шыққанда қалай қиын болды ма деген сияқты ше. Сол жолдасыңызбен жана ажырасуыңызға не түрткі болды? Қызғаныш па, ұрды ма, соқты ма, ішті ма, не істеді ол кісі? 7 жыл тұрдық, енді жаманды емес, жақсы да емес, мен қыздарыма әкесім. Оның бір себепкері болды ажырасудың, бірақ та бұл эфирге айтатын әңгіме деп ойламаймын оны. Егер таныстық жалғасып жатса, мен жеке Айдын мырзаны өзіме. Әрине, бұл мәселе кәдімгідей екі отбасының қатысты ғой, екеуіне де. Сондықтан Айдын мырза өзі сұрап алатын шығар. Менің ойымша Айдын мырза, қажетті ақпаратты алдық. Өйткені қатысушыларымыз мына жерде жылап жатыр, ұрсайын деп жатыр. Соның үстінде сіздерге байланысты сұрақтар көп емес қазір. Мүмкін өзіңіз сырласу бөлмеге барып, шай ішесіздер, өздеріңіз ақылдасасыздар. Әрине, танысайық. Оның үстіне жаңағы маған өзім бала кезімнен армандайтын да, жаңағы неге егізім болмады деп андай бір қиналған кездерде ойлайтын. Сонда кішкене егіз бала таптым деп, тұқымдарымда егіз бар екен. Егер бәрі жақсы болып жатса, егізден неге кішкене баласы емеске егізден жыл сайын. Сол себепті байқап көрейік. Өте жақсы. Шарт салайық. Thank you.